Ассалаумағалейкум жекпе-жек сүйер қауым, сіздермен бірге Азамат. Және де бүгін біз өткен апта болған барлық қызықты ақпараттармен бөлісетін боламыз. Жәнібек Әлімханұлының жекпе-жегі, Шавкат Рахмоновтың болашақ қарсыластары, UFC 294-тегі өзгерістер және тағы да басқа жаңалықтар жайлы бүгінгі видеомызда сөз қозғайтын боламыз. Ал осы видео басталмас бұрын міндетті түрде видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар біздің Азамат ММА телеграм арнамызға да қосылыңыздар. Тек қана сол жерде сіз UFC-ді тікелей эфирде тегін көрсеңіздер болады. Және де ММА мен бокстағы бүткіл актуалды ақпарат сонда салынып отырады. Сол үшін сіздерді сонда күтетін боламыз. Ал біз бастаймыз. Ең алдымен өткен аптаның басты жаңалығы Жәнібек Әлімханұлының жекпе-жегі жайлы сөз қозғайық. Жекпе-жек басталмас бұрын Топранг президенті Боб Арум Жәнібек туралы былай деген: орта салмақта әлемнің үздігі, W бойынша әлем чемпионы Жәнібектің жексенбі күні Розенбергте IBF чемпионы Гуальтеримен титулдарын біріктіру жекпе-жегін асыға күтетін боламын. Менің ойымша Жәнібек оны бірінші немесе екінші раундда нокаутқа түсіріп жеңеді. Біздің көзімізше қазақ боксының жаңа тарихы жазылады деген болатын. Біраз күн бұрын Доминикан Республикасында бүкіл әлемдік бокс ұйымының 36-шы конвенциясы өткен. Сонда Жәнібек WBO чемпионы ретінде алғашқы қатарда орналасқан. Ал Жәнібек туралы америкалық бокс сарапшысы Майк Тайсонның кезіндегі баспасөз хатшысы былай деген: бұл жігітпен ешкім төбелескісі келмейді. Андраде басқа салмаққа қашты. Мунгия міндетті жекпе-жектен бас тартты. Юбенк онымен жекпе-жек өткізгісі де келмейді. Тіпті Смитиді жеңгеннен кейін Юбенк ары қарай қашты. Жәнібек олар үшін күрделі мәселе. Ол рингте тамаша жұмыс істейді. Үнемі қысым жасап ауыр соққыларын дәл тигізеді. Ол болашақ абсолют чемпионы болатынына күмәнім жоқ деген еді. Ал жекпе-жекке келсек, алғашқы раундта екі боксшы төменгі темпте жұмыс жасап, бірін-бірін анализ жасауға кірісіп, қателіктерін іздеп жүрді. Дегенмен, біраз сәтте Жәнібек қарсыласынан басым түсіп, бірінші раундты өз қоржынына қосты. Екінші раундтан бастап Жәнібек сатылар бойынша жұмыс жасап, қарсыласын сындыра бастады. Бесінші раундта Жәнібек Гуальтериді стоячий нокдаунға жіберді. Алайда бас төреші бұны санамағасын ары қарай жалғастыруға мүмкіндік берген еді. Алтыншы раундта Жәнібек дәл соққылар сериясымен Винченцо Гуальтериді техникалық нокаутқа жіберіп, жеңіске жетті. Солай Жәнібек Әлімханұлы тарихта алғаш рет WBO және IBF чемпиондық белбеулерін біріктіріп, абсолют чемпионына тағы да бір қадам жасады. Жекпе-жектен кейін болған сұхбатта Жәнібек былай деген: қазақ елі құтты болсын жеңістеріңіз. Міне екі титул, екі әлем чемпионы титулы. Өте қуаныштымыз. Аллаға шүкір, тарих жасадық. Бұл бастамасы. Қазақтардың титулын көрсетіп қазақ елі құтты болсын. Бұл тек бастамасы. Қазақ стайл тарихта қалады құдай қаласа. Шавкат Рахмонов Стивен Томпсонмен жекпе-жек өткізгеннен соң бірден чемпиондық белбеу үшін жекпе-жек өткізуге дайын. Бұл жайлы өз берген сұхбатында айтып кеткен еді. Я думаю, 1-2 боя до титула есть, в принципе, как. Если возможность будет после этого боя подраться, я, конечно, с удовольствием соглашусь. Ну, конечно, в следующем году, иншаллах, хотим подраться. Если получится, это будет хорошо. Можно, короче, ждем. Және де жартылай орта салмақтағы Леон Эдвардс пен Колби Ковингтон арасындағы чемпиондық жекпе-жектің ресми заменасы болуға ұсыныс келген. Коротким, по крайней мере, не был, но меня хотели вот страховать бой, получается, Леон Эдвардс и Колби Ковингтон. И ты отказался, получается? Я отказался, но они что-то не захотели что-то нормально деньги заплатить, и мне было интересно подраться, чем просто ходить, как бы ждать, кто-то из них травмируется или что. Ну, вроде бы как Мухаммед Белал согласился. Ну, а обычно, кто вот страхует, им в следующую очередь они титульный бой получают. То есть ты так мог в очереди продвинуться, на самом деле, поближе? Может быть, ну, не знаю, но это не 100%. Ну, как бы вероятность есть, что кто страхует, и он получает титульный бой. Сонымен қатар, Камару Усман мен Хамзат Чимаев арасындағы жекпе-жек жайлы да өз ойын айтып кеткен еді. Ну, тоже до конца идет такой постоянный вперед. Ну, техника, конечно, какую прям выделять не могу. Ну, посмотрим, как он будет себя чувствовать. После последнего боя он Леоном Эдвардсом не показал 100%. Все равно психологически, если так, он идет, получается, два поражения у него подряд уже.
получается. Он при этом Хамзатом денежный бой, им интересно. Посмотрим. Ну, даже проиграть ничего не потерять не possible. Он все равно топовый боец, но чемпионом быть ему уже тяжело будет. Не хочу там 100% не будет или что-то говорить, но уже ему тяжело будет чемпионом. Просто пояс, мне кажется, ушел. Еске сала кетейік, Шавкат Рахмонов 16 желтоқсан өтетін UFC 294 турнирінде Стивен Томпсонмен жекпе-жек өткізеді. Соған орай батырымыздың оқу-жаттығу жиындарын сәтті өткізуін тілейміз. 21 қазан күні болатын UFC 294 турнирі біраз сенсацияға толы ауыстырулар жасады. Ең алдымен жеңіл салмақтағы чемпиондық жекпе-жекте Ислам Махачев пен Чарльз Оливейра кездесуі керек еді. Алайда Оливейраның жарақат алуына байланысты бұл жекпе-жекке шыға алмайтын болды. Оның орнына жекпе-жекке шығуға Алекс Волконовский келіскен болатын. Солай біз UFC сапындағы ең үздік екі жауынгерлер арасындағы жекпе-жекті көретін боламыз. Ал комейн ивенттегі Хамзат Чимаев пен Пауло Коста арасындағы жекпе-жек болмайтын болды. Бұған себеп Пауло Костаның қолына ота жасатуы. Өзінің айтуы бойынша дәрігерлер жекпе-жекке рұқсат бермей, төбелесуге тыйым салған. Сөйтіп, UFC матчмейкерлері Хамзат Чимаевке қарсы жартылай орта салмақтың бұрынғы чемпионы, кезіндегі паунд-фо-паунд рейтингін басқарған Камару Усманды қойды. Солай, бұл UFC 294 турнирі жылдың ең үздігіне айналуы мүмкін. Соншама жұлдыз жауынгерлерді бір картқа қосқан еді. Айтпақшы, осы басты жекпе-жектер жайлы біз өзіміздің толықтай талдау және прогнозымыз жайлы арнайы видео дайындап жатырмыз. Бейсенбі күні сол видео шығатын болады. Ал тап ертең біз Қазақстаннан Абу-Дабиге ұшуға дайындалып жатырмыз. Сол үшін қызықты және эксклюзивті ақпараттарды менің Instagram парақшамыздан көре аласыздар. Міндетті түрде тіркеліп кетсеңіздер болады. Камару Усман мен Хамзат Чимаевтың орта салмақта жекпе-жек өткізуі Шавкат Рахмонов үшін өте қолайлы. Себебі топ 5-те орналасқан екі жауынгер басқа салмаққа көшіп жатыр. Соған орай басты үміткер ретінде тек Шавкат Рахмонов пен Билал Мұхаммед қалады. Бұл дегеніміз, бәлкім UFC 296 турнирінен соң Леон Эдвардс пен Колби Ковингтон өздеріне сай ұзақ уақытқа қайтадан кетіп қалуы мүмкін. Бірсе бетім, бірсе ішім, бірсе көтім деп сылтау тауып жекпе-жек өткізбейді. Сол үшін 2024 жылдың ортасында Шавкат Рахмонов пен Билал Мұхаммед арасындағы басты үміткерді анықтау үшін жекпе-жек өтуі мүмкін. Ал осы жекпе-жектің жеңімпазы 2024 жылдың соңында чемпионға қарсы жекпе-жек өткізеді. Сондықтан бәлкім 2024 жылы батырымыз UFC-дің чемпионы атануы мүмкін. Чемпион демекші, UFC-дің орта салмағындағы бұрынғы доминантты чемпионы Исраэль Адесанья мансабын аяқтады. Дәлірек айтсақ, мансабын уақытша аяқтап, ұзақ уақыт бойы жекпе-жектер өткізбейтінін айтты. Мен ұзақ уақытқа үзіліс аламын, себебі өзінің денсаулығымды орнына келтіруім керек. Сол үшін ұзақ уақыт бойы жекпе-жек өткізбеймін. Алайда бұл менің спорттан кеткенім емес. Мен бұлай кете алмаймын. Алайда менің дәлелдейтінім де затымның қалған жоқ. Мен ең үздік жауынгер екенімді білемін. Сол үшін уақыты келгенде жекпе-жекке қайта оралып, өзімдікін қайтарып, мықты нотада мансабымды аяқтаймын. Қазақ батыры бұрынғы UFC жауынгері Жалғас Жұмағұлов ресми 2 желтоқсан күні жекпе-жек өткізеді. Бұл сәт Алматы қаласындағы Барыс аренада Найза промоушнде өтеді. Жалғасқа қарсы тұратын 12-де 3 рекордына ие бразилиялық Яго Рибейра. Питбуль лақабы атымен танымал 30 жастағы Яго 6 жекпе-жектік жеңіс сериясында келе жатыр. Сонымен қатар Рибейра UAE Warriors лигасында жекпе-жек өткізіп, UFC-ге үміткер болған америкалық азулы жауынгер Хуан Пуэртоны жеңген еді. Ал енді Жалғасқа барлық жағдай жасалып тұр. Келе жатқан жекпе-жегінде жеңіске жетіп, UFC-ге қайта оралуын тілейміз. Мейірім Нұрсұлтанов WBO тұжырымының орта салмақ дәрежесі бойынша 2023 жылдың ең үздік боксшысы атанды. Сонымен қатар келесі жекпе-жегіне Маңғазы Маңғыстау жерінде дайындығын бастап жатыр. Алдағы аптада қарсыласы белгілі болады. Жекпе-жек Еуропада, Шығыс Азияда немесе де ақш-та өтсе керемет болатын еді. Батыр боксшымызға сәттілік тілейміз. Ал осымен біздің видео соңына дейін жетті. Егер де сізге ұнаса, міндетті түрде видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар келесі видеода қай жауынгер туралы немесе қандай тақырыпқа видео шығарайық, комментарийге жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Азамат ММА арнасы. Сау саламатта көріскенше, сау болыңыздар.